Нурлан Хоямбаев! Қарсы алыңыздар! Антарктида ең соңғы бөлім ғой. Оны жазда түсіресіз ғой, келесі жылы. Ол жерде Еркош шығып алса, іздемейміз. Сол жерге апарып тастаймыз. Ол жерде іздеуге жылайын жоқ. Кетті, алыстан бір көрейік. Былай да, былай. Авторлық кино. Көрейік. Көрейікші, иә. Бизнес по-казахски на карантине. Ой, тигр. Неғыса, бір бөлмеде тұрып қос әлі, ұялсаңдар. Браво, браво. Күшті бағдарлама. Иә. Құрмет көрімінде міндет түрде көріңіздер. Қызық лайф. Қызық, қызық, қызық. Мәкемен, әрекемен бірге өте қызық. Нұрлан Қоямбаев! Қарсы алыңыздар! Сонымен Marvel vs. Казахстан wins Казахстан! Қош келдіңіздер еке, көңіліңіз қалай? Жақсы, кеш жарық, құрметті достар, құрметті көрермендер. Осындай керемет шоуға шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Мен де армандағам осы диванға мен қашан шақырады жігіттерді. Біз де арманда жүредік осы диванға қашан келеді деп. Армандарымыз орындалды деп. Ендеше, қандай армандар орындалды, қай жағынан Marvel-дан жеңіп кеттіңіз, соның барлығын әдеттегідей өзіміздің жасыл диванда жалғастырайық. Тез-тез арманға! Қызық, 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 мәкемен, әрекемен бірге өте қызық. Шапалақ дұңғу, шапалақ дұңғу. Қызық, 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 мәкемен, әрекемен бірге өте қызық. Шапалақ дұңғу, шапалақ дұңғу. Сонымен, құрметті достар, қызық лайф бағдарламасында гений, миллиардер, филантроп және жай ғана жақсы адам. Қошеметтеріңіз, Нұрлан Қоямбаев! Миллиардер десе ойланатын болды қой, ұялы. Кішкене енді қарапайымдылық бар ғой. Бірақ енді барды бар деу керек қой, Нұреке. Шынмен. Миллиард 170 на карантин кезінде 10 миллион теңгедей кетіп қалды. Қазір миллиард 160 болды ғой. Курсқа байланысты ма? Сені отырмын? Иә, бізде... Көрермендерге. Осыларға ғана сенеміз, Нұреке. Нұреке, ал, бизнес қалай? Бизнес енді, мына, карантин болды, барлығымыз үйде болдық, ешқандай бизнес болған жоқ. Бірақ енді осы бизнес по-казахски 5-ші бөлім түсіреміз деп шештік. Қазір осы келесі бөлім Түркияда деп шешім қабылдадық. Негізі Нұрекенің басты мақсаты барлық континентте қазақша кино түсіру. Қошемет бұл жерде, достар. Мысалы, Азия кетті, Африка кетті, Америка бар. Австралия қалды. Австралия қалды, Оңтүстік Америка және Европа. Сонымен біткен Антарктида бар сосын. Антарктида. Антарктида ең соңғы бөлім ғой. Оны жазда түсіресіз ғой, келесі жылы. Ол жерде Еркош шығып алса, іздемейміз. Сол жерге апарып тастаймыз. Ол жерде іздеуге жылайын жоқ оны. Неге, неге, Нұреке, неге бұл жылы Түркия? Мен Австралияны күтіп жүрген едім негізінде ше. Кенгуру, экзотика. Австралия бұйырса болады. Енді біз бизнес по-казахски дайындалған кезде міндетті түрде алдын ала елдерге барамыз. Мысалға Африка, Корея болсын, продюсерлік компания іздейміз, бізге көмектесетін. Түркияға алдыңғы жылы барғам, сөйлестім. Сол жерде мықты продюсерлік компаниямен кездесіп, идеямыз ұнап, сол кісілер көмектесеміз дегеннен кейін Түркия бағытында жұмыс істей бастадық осы 8 айдай. Сондықтан да Түркия солай қалыптасып кетті. Және де Түркия енді бізге алыс ел емес, өзіміз осы жерден көшіп барған бауырларымыз. Оларға барған кезде әзілдесем ғой, сіздер неге кетіп қалдыңыздар осы даладан деп. Енді переводчик арқылы. Сосын айтамын ғой жаңағы, сіздер суға түсеміз деп кеттіңіздер, қайтып келмедіңіздер ғой деп.
Жо, негізінде. Жақсы кем, бүгін әзілдерің өте өреді. Маған ұнайды бағдарлама. Тіпті мына біздің шоу-бизнесімізде солайды. Біздің Қазақстанды бағындыру үшін неге біз міндетті түрде шетелге шығуымыз керек? Неге? Білмеймін, енді шыменде ғой, эстраданы алатын болсақ, спортты да алатын болсақ, бізде қанша мықты спортшылар бар, егер осы жерде жүріп Қазақстан чемпионы болсын, немесе бір облыстың чемпионы болса, біз көрермен халық әзірге мән бермейді. Егер де сыртқа шығып бір призер болып келсе, барлығы о, мына кісі мықты екен деген сияқты. Біз ол жоспармен жүрген жоқпыз, алдын ала бизнес по-казахски Қазақстанда түсірдік, одан кейін осы көрерменге ұнайық деп, көрерменге бір өзімізге сонда не қойдық та бір. Қызықтырайық деп Америкаға бардық. Одан кейін Америкадан кейін көрерменге не қызық болу керек деп, содан кейін Африкаға бардық. Бірақ шетелге шығып осындай жаңағы мынандай формула болған жоқ. Ондай болған жоқ. Ондай болған жоқ. Идея келді. Идея келді, түсіре берді. Иә, идея келді, осындай түсірейік деген. Сосын жаңа Марат өзі айтып жатыр, шынымен де кішігірім сондай арманымыз бар. Осы қазақша бизнес әрбір құрлықта түсірілсе екен деген. Сол қазір үш құрлық қалған сияқты, қателеспесем, жаңа айтып кеткен құрлықтар. Және де тағы да айта кететін нәрсе, енді қазіргі таңда, білмеймін, карантиннің кезі ма, жаңалық аз ба, бірақ дегенмен осы соңғы аптаның ең басты жаңалығы дәл осы «Бизнес по-казахски» в Турции кинофильмі болды. Тойдың болғаннан болары қызық дейді ғой, яғни киноны мен білуімше сценарий әлі жазылып біткен жоқ, әлі түсірілген жоқ, бірақ дегенмен басталмай жатып осындай бір үлкен хайпқа, жақсы мәндегі хайпқа ие болып жатыр да. Бұл алдын ала ойластырылған маркетинг. Мен сұрақты түсіндім, жігіттер, былай болды. Біз жаһандық майлаф деп майлаф изайслу деген кино көрген шығарсыздар. Осы ақпан айында болған Әсет Сағатовпен түскен бір кино болды. Сол жерде жаһан өз рөлін жақсы сомдап шықты деп өзім ойлаймын. Сол кезде жаһанға айтқам, осы келесі жобаларда бірге ойнап көрейік, бірге жұмыс істейік деген бір уәде бергем. Одан кейін «Бизнес по-казахски» түсірілетін уақыт деген кезде жаһан өзі хабарласты, нұркен не болып жатыр деген кезде. Мен қарсы емеспін, көрерменнен сұрайық, халықтан сұрайық, өйткені енді «Бизнес по-казахски» ол біздің кино емес, қазір көрермен, халық көріп жатқан кино болғандықтан ол жерде өз халық өзі үйреніп қалған персонаждар бар, соған зиян келмеу үшін көрермендерден сұрадым халықтан. Осы жаһанды «Бизнес по-казахски» аламыз ба, қалай қарайсыздар деп. Сол кезде бір 2 сағатта ма 16 мың комментарий келді. Жаһанды алу керек, осында осында деп. Сосын келесі әңгіме сатқан кезде жаһан өзі айтып қалды. Мен түркше білесің ба десем, мен Қайрат деген ағам бар. Қайрат Әділгерей, ол Қазақстандағы бүкіл түрік сериалдарды дубляж жасайды, түрікше біледі, мен сол кісіден үйренемін деді. Сосын Сәбет Рахимбай, біздің сценарист, сол кісі айтты, онда жаһанның орнына Қайратты алмаймыз ба деп. Содан басталып кетті жаңағы батыл дейді ғой, хайп па. Кәдімгідей бүкіл көрермені жан жақтан келді, бүкіл Қазақстан қалаларынан маған кәдімгідей ұрсып жіберіп жатыр ғой, жағанды алыңыз, ол жас қой, Қайрат ол жерден сол сөзін айтып салайын, кәрі қой деп. Мен айтамын, қалай кәрі? Екеуі 35-те ғой деймін, арасы 9 ай. Соның бәрі жаһанға жақтасып кетті. Соны аяғында енді көпке жаңағы хайпқа айналып кетпеу үшін осындай инстаграмға шығып айттым, осындай көрерменнің қолдауы бойынша жаһан өтті деп. Яғни алдын ала бұл былай маркетинг ретінде көп жазып жатыр. Нұрлан мынандай күшті ход жасап кетті, күшті маркетинг жасап кетті деп. Яғни бұл аяқ астынан туындаған. Аяқ астынан туындаған күшті маркетинг деп қойсаң. Қазақ, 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 Мәке мен Ерекемен бірге өте қазақ. Қазақ, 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 Мәке мен Ерекемен бірге өте қазақ. Аяғынан туындаған, ойластырылған күшті маркетинг. Әрине, біз енді өнерде жүргеннен кейін барлық нәрсені бір әзілге тартамыз ғой. Әрине, Қайратқа звондадық, бірге вайндар түсіріп кетті, одан кейін жаһан түрікше үйреніп кетті, одан кейін Қайрат Әлгерей Роза Қуанышына звондады, Баян Мақсатқызына, ана жерде кәдімгідей өнер адамдар екіге бөлініп кетті ана жерде. Маған кім жазғандарын айтпай ақ қояйын, дайректке, ватсапқа бәрі шығып жазып жатыр, жоқ Қайратты ал, жоқ жаһанды ал деген сияқты. Сол аяқ астынан бұл күшті батыл болып кетті. Нәтижесінде Қайрат қайтадан екінші орын алып қалды ма? Күшті әзіл, күшті. Енді екінші орын, бұл жерде біз енді біреу бірінші орын алсын, екінші орын алсын деген алдын ала ондай жоспар болған жоқ жарыс. Халық шешті.
Қайрат ренжімейді деп шештік, өткені шынменде барлық жас көрермендер жаханды қолдап кетті. Сондықтан да енді Қайратқа айттық, енді ренжімесең жаханды біз ала берейік деп. Бірақ енді Қайратпен шыны керек осы бағдарламада айтайын, Қайрат Әділгерей өте мықты актерлардың бірі, түнгі студияны жүргізген мықты жүргізушінің бірі. Мықты екі жүргізушінің бірі ме? Жоқ, шынымен де Қайратпен мен көптеген жобаларды жұмыс істегем. Сондықтан да Қайратты осы болашақ жобаларға шақырам деген ойым бар. Қалай? Өкінішті, өкінішті. Ешкімді ренжітпейді. Ешкім ренжімейді. Мен ойлап едім, мен кішкене хаппи-энд болады деп үміттенген едім. Ақыр соңында екеуін де ала салып, неяқтан Нұрекең Супермен бола ма деп едім. Ондай болмады, нәтиже болмай ма? Мен білгем күткендеріңді. Мүмкін ана жерде бір екі адамның дауысы шешіп тұрған жоқ па? Біз Еркебұлан екеуміз Қайратқа бүйтіп қосып жүрсек теңесіп кетпей ма? Жоқ, мысалға 70%-дай жаханға дауыс берді көрермен. 30% ол да көрермен ғой, ол да дауыс. Сондықтан да біз қазір ойлап жүргеміз, өйткені екеуі де өтсін, Нұрлан неге екі актерді бөліп жатсыз деген көптен комментарий оқығаннан кейін мен де уайымдай бастадым. Сондықтан да мүмкін «Бизнес по-казахски» Түркияда Қайрат Әділгерейдің ойнауы. Мүмкін. Бәрекелді. Осындай хэппи-энд қалай? Керемет, жақсы хэппи-энд. Интрига бар, бастысы, иә? Иә, бастысы бар. Қайрат айтыс деген жоқ, бірақ өзің жаңағы осы өнердегі әпкелеріне звондап қолдау сұрады. Баян Мақсатқызы және Роза Қуанышқызы. Ертіп келдің ғой. Иә, мен осындай. Сөйтіп ол кісілер қолдағаннан кейін жаһан алдында өте мықты не жасап кетті. Фотпа, тәсіл. Тәсіл қолданып кетті. Өзі сторисқа жазды, Қайрат Әділгерейді осы эстрададағы өнер жұлдыздары қолдап жатыр, мені халық қолдай ма деп. Солай бүкіл халық жаза бастады ғой, өнер адамдары шешпеу керек. Кім қатысатын? Халық шешу керек. Халық шешу керек. Ол жерде біз хэштег шығарғанбыз, көрермен шешсін деген. Содан соған сүйене отырып біз солай шешім қабылдадық. Қоянбаев Нұрлан инстаграм парақшасы, нағыз демократияның ордасы. Қошеметтеріңіз, достар. Бірінші рет вайынға түстім жақанмен. Вайын деген күштеген. Еркебұланын үйреніп жатырмыз. Карантинде сен вайыныңды көріп, үйіңді көріп, квартираңды көріп. Иә. Солай уақыт өткіздік. Иә. Сәл, сіздікінен сәл, бір этажға. Кішілеу. Иә, негізінде карантинде жатсыз ба? Карантинде демалдыңыз ба? Әлде бұрынғыдай жұмыс жасадыңыз ба? Қалай? Бір кино түсіріп тастадыңыз ба? Аяқ асты. Жоқ, карантин кезінде енді бүкіл халық болып сынайсың ғой бұл карантинді. Жатып алып, не болып жатыр, неге былай, автобус лық тола келе жатады, бірақ кинотеатр ашылмайды деген. Бірақ енді бізде халық болғаннан кейін солай ойланамыз біраз. Карантинде сондай оймен шұғылдандым, неше түрлі документалдық кинолар көріп, жалпы осының алдында осындай үлкен дағдарыстар болды ма әлемде, соларды зерттеп. Бірақ сценарий жазуға мүмкіншілік болмады, өйткені шынымен де карантин деген жаңа осы тақырып өте ауыр деген сияқты, ешқандай бір әзіл шығаратындай уақыт болған жоқ. Нұреке, өтірік айтып отырсыз сіз. Шын айтамын. Қойсаңыз шығылдайыңызды. Қойдым, бүгіннен бастап қоям онда. Негізінде Нұрекеңді білеміз ғой, карантинде Нұрекең жай жатқан жоқ. Карантинде де кино түсіргенін білеміз. Бізден жасырамайсыз оны, Нұреке. Біз оның толық нұсқасы болмаса да трейлерін көріп қалдық. Біз трейлерін көріп қалдық қой. Шынмен ба? Иә, шынмен. Ал көрейік бірге. Құрмет достар, экранға назар аударайық. Нұрлан Қоянбаев карантинде түсірген киноның трейлері. «Бизнес по-казахски на карантине». Көрейік. Студия «Қызық фильм» представляет. Меня зовут Жомарт Канатович. 2020 год. Из-за карантина сократились рабочие места, сократились зарплаты, сократился трудовой день, сократился даже я. Жан, ты чуть-чуть изменился или мне кажется? Карантин, да? Сокращение. Кеттіге. Фильм Нұрлана Қоянбаева на удаленке. Ну что ж, дорогие родственники, добро пожаловать. Из-за карантина все гостиницы закрыты, наши тоже. Пока будем жить у меня.
но временно. Ален, айтпақшы, где Мақпал? А, у нее пост. Блокпост. Она в области осталась, а я здесь, в городе. Ребята, просьба, мусор может что-нибудь вынести, да? Я не пойду, сразу говорю. Менде бармаем, мен. Кто мусор вынесет? Я. Че, я говорю, мусор. Нет, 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 нет. Режиссер Твентин Тарантино. Жан. Эй, не назвай меня Жан. Ой, тигр. Мне кажется, бір бөлмеде тұрып қосалы, ұялсаңдаршы. Когда на карантине меняется жизнь. Please tell me, do you understand your coach? I go to school. London is the capital of Great Britain. Ah, your coach, do you understand? Ой, мына жақ қарайын ба, мына жақ қарайын ба? Бәле, ол онлайн сабақ деген. Айсұлу, из-за карантина у нас с Аленом все отношения портятся, бар ғой. Нести матч шаршап кеттім. Ну, Мақпал, я думаю, что вам нужно обновить отношения. Может, добавить какой-то перчинки? Мақпал. Запомни одну фразу. Карантин бдит, но не сразу. Старые друзья, новые приключения. Ребята, хлеб закончился. Нужен магазин. Кто пойдет? Жомарт Канатович, это же очень опасно. Может, пойдет Юркош? Я? Айтпырмын, бары. Нет, исключено. Вдруг он потеряется. В магазин пойдут. Только настоящий мужчина. Ха. Ален, киттык. Магазинге тура бір шетелге шыққандай шықты қой. Айтпа. Қазақстанский дым жоқ. Тура бір шетелде жүрген сияқтысың. Алло? Юркош потерялся. Где? В квартире, что ли? Говорят, он за нами вышел. О, блин, базар жух. Во время карантина куда направляемся? Айгот Скулу, агай. Маскин, это маскин. Айгот Скулу, агай. Айгот Скулу, шарам, я говорю. Тохта, эл. Тихо. Отпустите его, а? Он просто решил мусор выкинуть. Уважайте его права, а, ребят? Уважаем же, да? Конечно, уважаем. Уважаем? Уважаем. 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 Жила, кишли салзен, пальцала. И кинула прямо, и кумать не шарсты. Ага, шутки шутками, но нам уже надо ехать в Турцию на съемки. В Турцию едете? Я серьезно говорю. Нам уже давно пора быть в Турции. Без меня? Вы никуда не поедете. Бизнес по-казахски на карантине. А что ты там в маске? Сними. Жан, ну карантин же. Ой, карантин, да 42 500 поступило. Смотри. Смотрите во всех домашних кинотеатрах. Өте күлкілі, осыны қалдырамыз ойын жаңа жылға. Турцияға бармай-ақ. Үйде сүре беруге болады екен, қалай енді? Күшті қайратпен бар ғой енді бұл. Мен бұрыннан осы бағдарлама ұнататын тұғым. Рахмет үлкен, шынымен де қызық лайф бағдарламасының ұжымына осында кино түсіргендеріңізге, уақыт бөліп түсіргендеріңізге үлкен рахмет. Қайрат Әлгерейдің жаңа сонда шыққаны бұл енді осы әзіл әлемінде де біраз лекция оқып кетсең де бір жоғары деңгейдегі әзіл болды. Енді осыдан кейін Қайрат талатып шығасың мүмкін. Құрметті достар, Қайрат Әлгерей бизнес показасы Түркияға барады. Yes, Қайрат, шыға бер! Қайрат! Жүр! Қызық лайф бағдарламасының арқасында. Сүндің ғой, Қайреке! Бәрекелді, бәрекелді. Мінекей әділдік деген орын алды, ақыр соңында. Болады екен, болады екен орын атуға. Қанша уақыт түсірдіңіздер? Бұны біз... Актерларды мен кәдімгі бизнес показасқа жинай алмаймын. Звандасаң мен сериалдам, қанша гонорар дейді, на жерде қанша уақыт кетті. Бәрін жинадық, ақшасын нұрекең төлейді дедік қой. Түркияда.
Түркияда. Мен ойымша Қайрат Әділгерей төлесін. Жоқ, негізінде Нұреке, Нұрекенге шағын осындай тосын сыйлық сюрприз жасаймыз деген кезде барлығы. Негізі бір ауыздан көнді. Екі күн бұрын хабарластық. Барлығы 17 күні келді. 4 сағаттың ішінде түсіріп тастадық мынаның барлығын. Сценарий өте күшті екен, күлкілі. Сондықтан да келесі жобаны бас продакшнмен бірге жасайық. Негізінде осы кастта, былайша айтқанда, ең өзіме қатты ұнаған бір актер бар. Нұртуған. Оны барлығы тани қоймайды. Қазір Нұрекең өзі айтып кетеді оның кім екенін. Негізі ол мінекей 2 сағат бойы маған хабарласып жатыр. Өтті ме, өтті ме, не болды, не болды, ағам не деді, қалай болды деп кәдімгідей переживать етіп жатыр да. Бағана Нұртуған Мұхамеджан, мен туған інім, жаңағы басты рөлді ойнаған. Арамыз 15 жыл. Жаңағы осы жерге жатқан кезде ол мені алып келу керек тұғын. Мен Нұртуған, мені апарып тастайсың ба қазақ фильмге, осы жерде түсірілім болып жатыр десем, мен анаған неге баруым керек, бассейнге баруым керек деп жоқ болып кетті да. Енді Нұртуған туралы айтатын болсам, шынымен де енді қасымда қанша жүр, кейбір жерге осы түсейін ба деген кезде қояй дейсің ғой, мына жерде жақсы ойнап шыққан сияқты, шынымен де маған тосын сый болды. Бәрекелді, құрметті достар, бизнес по-казахски на карантине. Кім білет, бұл кинода шығып қалар, карантин созылып жатса. Қысқасы, мен карантин кезінде түрлі осындай ойлар шығады, сондықтан сізге арнайы тосын сый сюрприз ретінде жасаған дүниеміз ғой. Өте күшті түсірдіңіздер. Рахмет. Рахмет үлкен. Ал Нұреке, жалпы енді көптеген көрермендердің сұрағы, сіз болашақта кішкене жанр ауыстыруға ойда жоқ па? Ойыңыз жоқ па? Мен сіздерге қояйын сұрақ. Жанр ауыстыру керек па? Менің ойымша жоқ, бірақ эксперимент ретінде. Енді бұл мысалы өрт сөндірушілерге барып сұрамайсыздар ғой, неге сіздер өрт сөндіре бересіздер, барып ән айтпайсыздар ма демейсіздер. Сондықтан әр адамның өзінің бір несі болады ғой, профессиясы, жұмысы, кәсібі. Сондықтан әр адам өзіне ұнайтын нәрсемен айналысу керек. Мысалға біз барлығымыз КВН ойнадық 10-15 жыл. КВН деген ол жаңа көңіл көтеретін жанр да. Одан кейін біз телевидениеге келіп, түнгі студия, қызық лайв жобалар, бұл да көңіл көтеретін жаңа әзілге жақын жобалар. Кино индустрияға келдік, ол жанрда да біз бөтен адам емеспіз. Мысалы көбісі айтады, КВНшілер кинода не істеп жүр деген сияқты. Бұл комедия жанрына келдік. Бұл жерде де халықтың көңілін көтерейікші деп кино арқылы. Сондықтан көп журналистер сұрайды, Нұрлан, осы комедия түсіре бересіз ба, басқа ой жоқ па, фантазия жоқ па деген сияқты. Комедия деген жеңіл ғой деп. Мен айтамын, комедия жеңіл емес, ол комедия түсіріп көріңіздер деймін. Кейбір үлкен ағаларымыз қазір сынап жатыр ғой КВНшіктерді. Мен айтамын, осы КВНшіктерді сынау қажет жоқ. Мына Қазақстандағы көптеген сериал, телехикая, жобалар, вайндер, кинолар, соның арт жағында жүрген барлық КВНшіктер жаңағы. Ол үлкен еңбек, үлкен еңбек. Біз еріккеннен мысалға, ой мынау комедия тез жазылады екен деп жаза салатын нәрсе емес қой. Ал неге драма жоқ деген ол сұрақ бізге емес қой. Драма жасайтын ағаларымыз бар, драма түсіретін ағаларымыз, сол сұраққа жауап беру керек. Оған қоса менің ойымша Нұрекеңде сценарий бар, бұл жақсы авторлық киноға сценарий бар. Басқа жанрда иә? Көрейік кән. Сіздер бәрі білесіздер. Нұрекеңде керемет сценарий бар. Кән, көрейік. Ішіне корова доет, 16 минут молча. Сізін муж заходит домой, что-то ищет, забрал. Она на мужа смотрит, потом ушел, ребенок пришел со школы, все молчат. И это считается для них шедевром. Типа зритель сам должен понять, здесь что-то происходит. Типа драма, ой да. Рахмет, қошеметтеріңіз. Міне осы керемет сценарий. Бұл енді аяғасын осы жерде сұхбат беріп жатқан кезде жауабым ғой. Былай мен енді сынап жатқан жоқпын. Бізде енді тарихымызда драма түсіретін көптеген мықты ағаларымыз болды. Қазір де мықты драматург, жаңағы режиссер ағаларымыз бар. Түсіріп жатыр. Мен бұл жерде олай жауап бергенім, КВН-шілерге көп мән беріп кетті соңғы жарты жылда ма. Неге комедия түсіре бересіздер, неге комедия түсіре? Мен сұрақты өзгерткім келген, неге сіздер драманы көбейтпейсіздер, неге драманы осылай журналистер әңгіме қылмайды? А жаңағы өзім бұл енді бұл кішігірім пародия ғой, әзілдесейін дегенім. Қызық, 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 мәке мен Нұрекемен бірге өте қызық. Қызық, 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 мәке мен Нұрекемен бірге өте қызық. Дегенмен Нұреке, бұл жерде де кішкене өтірігіңіз шығып қалды. Нұрекеңнің жарты сағат болды өтірік айтып отырған.
Ендеше, құрмет достар, шағын эксперимент. Нұрлан Қоянбаевтың дәл осы сценарий бойынша түсірілген авторлық кино. Көрейік. Көрейікші, иә. Победитель Каннского фестиваля, обладатель пальмовой ветви, абрикосовый сок кинофестиваля Анголы, лучший сценарий Илийского района, лучший актер села Жетген, лучшие друзья девушек – это бриллианты. По мотивам рассказа Нурлана Куянбаева. Oya kimin balların? Hayda gittin. Ketpendi gördün mü? Görgün yok bilmem. Bağ üzülmek kim ketpendi? Ne bilesin be sendir? Tekinin biz be kimin balların koy. Hayda tutağım dozun bilmez. Бизнес по-казахски, даже за 30 лет. Сөзжок, сөзжок. Қызық лайф жобасының барлық сценаристеріне қошемет. Айтсам, жылап күліп атырмыз, күліп жылап атырмыз. Бұлай біраз оған шыр күлмегеніме. Шынайы күткен жоқым. Осыны күткен жоқым енді. Өте қызық түсірдіңіздер. Енді бүгін тосын сыйлыққа толы кеш болды. Браво, браво. Күшті бағдарлама. Иә. Құрмет көрерменде міндет түрде көріңіздер. Қызық лайф. Иә. Ең керемет жарнама біз үшін. Нұреке, дегенмен бұл біздің тосын сыйлықтарымыздың соңы емес, эксперименттеріміздің соңы емес. Жақында енді өзіңіз бағана айтып кеттіңіз, Инстаграм арқылы актер таңдаған болатынсыз. Бірақ біз сізге тағы бір тәсілін ұсынғымыз келіп отыр. Актер таңдаудың басқаша тәсілі. Өзіңізге жақын тәсілі. Болашаққа ой, иә? Болашаққа ой. Қазір оған қоса карантин, үйден шықпай таңдай бересіз да оны? Ендеше, Нұреке, біз сіздің жалпы баскетбол ойына құмар екеніңізді білеміз. Дәл қазір реквизит сахнаға. Қошеметтеріңізбен!
қызық, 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 Мәке мен Ерекемен бірге өте қызық. Нұреке, Нұреке. Енді Нұрекеңді оқитын шығар барлық Инстаграмда, иә? Сторизінде, Инстаграмда көріп тұрамыз, еске алдыңызда баскетбол ойнап тұрасыз. Жалпы осы бизнес қазып по-казахски в Турции, немесе алдағы киноларға кастингті осылай өткізуге болады, Нұреке. Допта белгілі бір актердің, немесе актрисаның сүреті тұр. Сол допта, сол сүреті бар допта корзинаға лақтырас. Егер доп нысанға түссе, демек ол актер сіздің киноңызда болашақта ойнайтын болады. Сондықтан олардың тағдыры сіздің қолыңызда, Нұреке. Көреміз бе? Дайынсыз ғой. Кеттік. Кеттік. Сонымен алғашқысы Гүлназ Жоланова. Енді болашақта киноларға тағы шақырады ма екен, көрейік. Гүлназ, егер көріп тұрған болсаң. Кеттік. Кеттік. Уа, Гүлназ, ренжіме. Қош бол. Тағы бір попытка ма, Нұреке? Нұреке, тағы бір попытка ма? Көрейік, көрейік. Тағы бір. Дос болғаннан кейін жан ашып атыр ғой. Аха, енді давай, бизнес по-казахски в Турции. Кеттік. А, ес! Гүлназ, рахметіңді сосын айтасың. Болды, Гүлназ, сен барасың. Так, келесі актер. Келесі кім? Келесі актер. Жан Байжанбаев. О! Жәкең. Керемет актер. Амба Жанбаев, қинайын ба? Иә. Кеттік. Так, сонымен. Қап, қап, әттеген ай. Әбеке Серіков. Бұл кісі енді кинодан түспейді. Бірінші бөлімде түсті Әбекең. Келесі бөлімдерде. Ес, ес. Так, әзірше Гүлназ бар, Әбекең бар, одан кейін. Дариға Бадықова. Дариға Бадықова. Бұл кісіне қиын ба? Бұл кісінің гонорары көп. Қазір көреміз. Ренжімеңіз, Дариға ханым. Дариға, сен үшін. Ренжіме. Болмады. Ой, міне. Міне. Бұлай үлкен кейін одамасы бір скетч қома шақырып қаламыз. Так. Рамазан. Амантай Рамазан. О, міне. Қалай екен, бұны алыс қалақтыр беп, доп жоғалып кетпесін деген. Ана туннельге лақтырасын. Кетті, алыстан бір көрейік. Бұлай да, бұлай. Браво! Рамазан, қалай шақырсаң да түсе береді екен. Так, Нұрлан Қоянбаев. Көрейік, өзіңіздің киноңызға өзіңіз түседі ме екенсі. О! Браво! Соңғы доп болсын, мына керемет екі актер. Мінекей. Орал Ғази Марат, Мырзабек Еркеулан. Әзірше лақтыра беріңіз, гонорарын кейін сөйлесе береміз. Бір жылақтыра алыңыз. Бір мәмілеге келеміз. Қай жерден қаласаңыз, өзіміз сосын саласыламыз ғой. Так. Ес! Қызық, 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 Мәке мен Ерекемен бірге өте қызық. Ал, Нұреке, қалай тәсіл мұнау? Өте күшті барлық актерлар өткен сияқты. Мен монтаж бойынша сөйлеп отырмын. Болды. Сіз айтсаңыз болды, барлығын өткізетін боламыз, иә. Бастысы біз өттік қой екеміз, бастысы. Ең бастысы екеміз өттіңіздер, ары қарай кіммен сөйлесем? Монтажбен соны ғана қалдырып қоямыз. Ақылбекпен сөйлесем. Ақылбек кеше әншілер туралы интернетте Асқар Жүнісбек туралы өте дұрыс айтты. Керемет айтты, иә.
Жұмсақ. Четко былай. Нұреке, мінекі бүгін талай тос сыйлықтар болды, ойын ойнадық, жай ғана аға және іні ретінде әңгімелестік. Біз үшін ол үлкен мәртебе, келгеніңіз үшін үлкен рахмет. Сізге барлық табыс тілейміз, алдағы жобаларыңыздың барлығы тек қана биіктерден көріне берсін. Рахмет. Рахмет, рахмет. Кетпеңіздер, отырыңыздар дастарханға деп. Тойда сөйтіп тосайды, отырыңыздар. Бізге жиі келіп тұрыңыз. Нұреке, келесі бағдарламада «Бизнес по-казахски Түркияда» деген кинона талқылайтын болайық. Рахмет, жігіттер. Сіздерге де көп рахмет айтқым келеді. Шынымен де әзілдесіп жатырмыз, бірақ бағана диванда отырған кезде олай біраз болған еді күлмегеніме. Сіздерге көп, еңбектеріңізге көп көп рахмет. Өте жақсы бір сағат өткіздік. Барлық көрермендерге айтарым, Қазақ Лайф бағдарламасын көріңіздер, тамашалаңыздар. Нұрлан Қоянбаев, Қазақ Лайф бағдарламасында. Қазақ Лайф, Нұрлан Қоянбаев. Мен бір әнім бар еді. Жүрші, е, бір әнім бар еді. Е, серьезно. Серьезно? Нұртуған флешкін берші. Ойын ба, ойын. Келесі сол әнін айтайын, все. Ұнады ма? Ұнаған болса, фүк етіп лайк басыңыздар, фүк етіп комментарий жазыңыздар, және де фүк етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, фүк ете қалайын. Келесі кездескенше, фүк. Сен әлі фүк етпедің ба не? Кәні, фүк. Давай.